Сыртқы істер министрі Ерлан Ыдырысов Венада австриялық әріптесі Себастьян Курцпен кездесті. Басқосуда екіжақты әріптестіктің өзекті түйткілдері талқыланды. Өткен жылы екі мемлекет арасындағы тауар айналымы 3 миллиард доллардан асқан. Жыл сайын қазақстандық бизнеске қызығушылықты танытып отырған Еуропа елдерінің саны артуда. Австрия мемлекеті де солардың қатарында. Австрия Қазақстанның Еуропалық одақтағы ең ірі әріптесі болып табылады. Бұл ел біздің экономикаға көп инвестиция құяды. Бүгінде біз осы ынтымақтастығымыз нығаяды деген сенімдеміз. Ол үшін Қазақстанда барлық жағдай жасалған. Шынымен де Қазақстан біздің осы өңірдегі басты әріптес. Арамызда қарым-қатынас әлеуеті зор. Қазақстан делегациясының Австрияға келуі жақсы бастама деп есептеймін. Біз көптеген маңызды сұрақтарды қарастырдық. Сирия мен Украинада қалыптасқан жағдайды да талқыладық. Сонымен қатар Ерлан Ыдырысовты Австрияның федералды президенті Хайнц Фишер қабылдады. Ол екі ел арасындағы әріптестікке жоғары баға берді. Тараптар Нұрсұлтан Назарбаевтың халыққа жолдауында айтқан жаңа бастамаларын талқыға салды. Бұл тұрғыда шетелдіктер кәсіби техникалық білім беру саласының дамуына назар аударды.